Кәсіби мереке қарсаңында еліміздегі төтенше жағдай қызметінің өкілдері қан тапсыру арқылы адам өмірін арашалауға өз үлестерін қоспақшы. Әліби Думанұлы номер бірінші мамандандырылған өрт сөндіру бөлімінде еңбек етеді. Ол әріптестерімен бірге акцияға қатысуда. Мен өз еркіммен және де қызметкерлермен бірге қосыла отырып, азаматтық қорғау күніне 25 жылдық күніне орай дәл қазіргі акцияны қолдап, өзіміз ең басты бастамасын бастап келе жатырмыз. 25 мың адам өміріне көмек көрсетуге барлықтарыңызды қосылуыңызға сұраймын. Құтқарушылар қан тапсыруға қатысты түрлі әлеуметтік акцияға белсене қатысып, донор атанып жүр. Еліміздегі барлық қан орталықтары кез келген адамды донор ретінде қабылдауға дайын. Біз осында игі шараның Ақмола облысында бастау алғанына қуаныштымыз. Бұл жалпы республикалық акция, өңірді қамтамасыз ету үшін қан қоры бізде жеткілікті. Бірақ міндетті түрде оның қорын үнемі толтырып отыруымыз қажет. Акцияның алғашқы күнінде 100-ден астам құтқарушы донор болды. Айта кетейік, игі іске облыстық төтенше жағдайлар жөніндегі департаментінің құрамы түгел қатысуға ниет білдірген. Ол шамамен 1,5 мың адам. Тілек Қайыржан, Ермек Махметов, Шоқан Таукеев, Көкше, ақпарат.